Елімізде соңғы 3 жылда 300-ге жуық сарбаз қаза тапты. Әскери бөлімдердің көбінде бейнекамера жұмыс істемейді. Психологтың бақылауында болғандар да қарумен кезекшілікке шыққан. Бас әскери прокуратура армиядағы былықтарды әшкереледі. Әскердегі өлім-жітімнің 20%-ы суицидпен байланысты. Ел қорғаймын деп кеткен жастың өз-өзіне қол салуы әрине қазір көп адамды толғандырады. Ата-ана әскер десе үреймен қарайтын болды. Ешкім баласын жібергісі келмейді. Сондықтан әскерден жалтаруға тырысады. Медкомиссияға пара ұсынады дейді депутат Геннадий Шиповских. Құдай сақтасын, кім қазіргі заманда өзін аман сау мәпелеп өсірген 18 жасқа дейін баласын аман есен 12 мүшесін түгел жіберіп, одан кейін құдай сақтасын жаңағыдай мүгедек болып, я болмаса табытпен қарсы алатса ол кімге жақсы? Егер де бір өңірден бір осындай жағдай тап болды ма, бір сарбаз күнжі көз жұмды, болмаса жаңағыдай бір сарбаз мүгедек болып қалатса, дәл сол жерде менің өзімнің ойым аймақтық әскери бөлімшелерінің бірінші басшылары міндетті түрде үлкен жауапкершілікке олар тарту керек, күшейту керек, тіпті трибуналға жіберу керек. Сол кезде ғана бізде тәртіп орнайды. Бас әскери прокурордың бірінші орынбасары Мақсат Қазиевтің айтуынша, армияда былық көп. Шекара қызметінде 358 нысанның 104-і ғана бейнебақылаумен қамтылған. Әскери бөлімдерге орнатылған камералардың 4000-нан астамы істен шыққан. Кейбірінде ол мүлдем жоқ. Жеке құрамды психологиялық қолдау жұмыстары да ақсап тұр дейді. Арнайы динамикалық бақылау тобына енгізілген әскерилердің тәуліктік нарядқа, оның ішінде қарумен кезекшілікке түсуіне жол беру фактілері анықталды. Психологтардың біліктілігін көтеру мен деңгейі даярлау талаптары орындалмауда. Ал жауаптылар мәселенің барлығы бақылауда деп сендірді. Әскердегі әлімжеттікті болдырмау үшін мерзімді қызметшілер апта сайын тексеріліп тұрады дейді. Бірақ оған депутаттар сене қоймады. Комиссияның жаңағыдай жұмысы, топтың жұмысы формальды түрде деген бір ой қалыптасады. Бұның барлығы жылы жауап қою деп есептеймін. Құзырлы министрлік өкілдерінің айтуынша, әскери қызметкердің отан қорғаушы ретіндегі оң имиджін насихаттау бойынша жұмыстар күшейтілуде. Әлеуметтік кепілдіктер мен жеңілдіктерді, жұмысқа орналасу перспективаларын қамтамасыз етуге тоқталды. Алматылық институтта құрлықтық әскери институтында десантты шабуылдау факультетінде негізінде қазіргі 10 сериялық кино түсіріліп жатыр. Болашақта оның үлкен әсері болады дегенге сенім білдіремін. Осылайша жастарды патриоттыққа тәрбиелеуді көздеп отыр, ал талқылауда айтылған сын пікірлер ескерусіз қалмайды деді. Бекболат Сатуов, Самат Орынбаев, Астана Таймс.